Құрметті қазақ елі, ардақты алматылықтар. Еліміздегі болып жатқан бейберекетсіздік жағдай 90 ардагерлерін мазаламай қоймасы анық. Халқымыздың талай тарихи қанды көтерілістерді бастан өткеріп, тәуелсіздікке қол жеткізгенін жақсы білесіздер. Міне бүгін сол еркін еліміздің тәуелсіздігіне қауіп төнген сәтте мемлекет басшысы қалт мүдірмей уақытылы дұрыс шешімдер қабылдағаны оның көрегендігінің айғағы. Ендеше осы бір қиын уақытта қазақ халқын сабырлыққа шақыра отырып, Алматы әсем қаламыздың қалыпты өмірге келуіне атсалысуға шақырамыз. Қазақ ұлты әр заманда өзінің кеңдігімен, қиын кезеңдерде қол ұшын беруімен және бірлігі жарасқан ел екендігімен ерекшеленген. Олай болса, осы құндылықтарымызды жоғалтпай, еліміздің берік болып қалыптасуына тәуелсіздігіміздің тұғыры биік ата заңдарымызды құрметтеуге шақырамыз. Сіздерге рухани күрес, бостандық, байлық, жаңару тілейміз. Құрметпен 90 ардагерлері.